Бұл жаңадан қоныстанушылар, бала бақшаға арналған тамаша ғимаратты құрылысшылар Астанадағы Сталин ауданына салды. Қоныс тойын тойлаған бүлдіршіндер уақыттарын көңілді өткізуде. Ата-аналары да қамсыз. Олар өз балаларының бұл бақшада ерекше қамқорлыққа бөленіп жатқанынан хабардар. Мұнда балалар мектепке дейін денсаулықтарын нығайтып, күш жинап алу үшін барлық жағдай жасалған. Ұмытылмас ғажап уақыт. Алматылық 300 жас өрен өздерінің бақытты жылдарын мына жаңа мектеп-интернатта бастады. Мұның құрылысына мемлекет 7,5 миллион рубль жұмсады. Кеңес адамының басты қасиеті ол еңбекке деген құштарлық. Ол балалар ағаш шеберханасында еңбек дағдыларына үйренеді. Ал қыздар үшін тегін шеберханасы дайын. Оқу, еңбек және дене тәрбиесі. Бұл үшеуі мұнда қатар жүреді. Мектеп-интернат алматылық жас өрендерге туған үйіндей болып кетті. Өздерінің пионерлік ауласында білгір құрылысшысы, социалистік еңбегері Сәлім Әбілқасымовамен кездесіп, пионерлер кеңес үкіметінің партиясына бақытты балалық шақ сыйлаған үшін алғыс айтуда. Сізге рахмет, бригадаңыз тамаша мектеп-интернат салып берді. Алматыда тағы бір жаңалық. Иә, бұл қонақ үйдің атауы айрықша. Қазақстанның астанасы үлкен спорт орталығына айналып келеді. Сондай-ақ Алматыға коньки тебушілер сайысына немесе А-классының футбол матчына келушілерге қонақ үйде барлық жағдай жасалған. Сталин даңғылындағы мына жаңа үйге бас сұқсақ. Өздеріңіз көріп тұрғандай, мұнда құрылысшылар болашақ тұрғындардың жағдайын мүлде ойламаған сынды. Өкінішке қарай сапасыз атқарылған мұндай жұмыстар қоныс тойдың шырқын бұзады.